Сәлем достар, бүгін жұма мүбәрәк болсын. Бүгін осы жұмаға арнап ашытқысыз жет шелпек пісіріп дайтадым. Сіздерге рецепт қызық болса, каналымда қалып, қалай жасалу жолын көрсеңіздер болады. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бізге қажет заттар: 1 стакан сүт, жарты стакан су, 1 шай қасық тұз, 2 шай қасық қант және 500 грамм ұн. Ұнның үстіне мен 1 шай қасық сода салдым. Барлық ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды осылай бір 5 минут жақсылап илеп, ыдысқа салып, үстін қақпақпен жауып, 10 минутқа қойып қоямыз. Біздің қамырымыз ие қану керек. Бізде 10 минут уақытымыз өтті. Қамырымыздың ие қанды. Енді осы қамырымызды 7 бөлікке бөлеміз. Менің берген пропорциямнан тұп-тура 7 бөлік шықты. Әрбір қамырымызды осылай видеода көрсеткендей домалатып дайындап қоямыз. Столдың үстіне кішкене ұн себеміз де әр қамырымызды дөңгелетіп оқтаумен жайып шығамыз. Мен алдын ала бәрін жайып дайындап қоямын. Табамызға алдын ала май құйып, жақсылап қыздырып аламыз да, әрбір күлшемізді бір-бірден салып, осылай видеодағыдай қызартып пісіріп аламыз. Міне достар, осылай ашытқысыз 15 минутта жасауға болатын шелпегіміз дайын. Егер де мен берген рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуға ұмытпаңыздар.